көрермендер, Сыбала жемқорға қарсы іс-қимыл агенттігінің 27-30 шілде аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов Нұр-Сұлтан қаласының мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысымен танысты. Азаматтар орталықтың қызметін алу үшін онлайн режимде кезекке тұру мүмкін еместігі мен делдалдардың кезекті сатуы туралы көптеген шағымдар айтқан болатын. Өз кезегінде Олжас Бектенов бұл мәселе 3 тамыздан бастап шешілетіндігін айтып өтті. Енді онлайн кезекті алудың жаңа ережесіне сәйкес сатушы мен сатып алушының жеке сәйкестендіру нөмірі мен автокөлік нөмірі көрсетілуі тиіс. Агенттіктің аумақтық департаменттері, адалдық алаңы жобалық кеңселері, арнайы мониторингтік мүшелері, мүдделі мемлекеттік орган өкілдерімен бірлесіп, дәріханалар мен дәрі-дәрмек қоймаларына мониторинг жүргізуді жалғастыруда. Осы аптада жұмыс топтары 550 дәріханаға, 32 медициналық бұйымдардың қоймасына, 46 аурухана мен емханаға барды. Нәтижесінде 40-қа жуық бұзушылық анықталды. Осы аптадағы мониторинг барысында Атырау, Солтүстік Қазақстан, Батыс Қазақстан, Түркістан, Жамбыл облыстарында дәрілердің бағасын көтеру фактілері анықталды. Қазақстан Республикасы аумағында тіркелмеген медициналық бетперделерді Атырау облысында, дәрі-дәрмектерді Нұр-Сұлтан қаласында сату фактілері анықталды. Агенттік қызметкерлері азаматтық қоғам өкілдерін тарта отырып, шетелдік гуманитарлық көмекті жымқыруға және алып сатуға жол бермеу мақсатында бақылауды жалғастыруда. Қазіргі таңда Катардан, Біріккен Араб Әмірліктері мен Чехиядан келген шетелдік гуманитарлық көмек жеткізілді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымынан, Түркиядан, Қытайдан, Ресейден, Өзбекстаннан және Дағыстаннан келген Самұрық-Қазына Траст әлеуметтік жобаларды дамыту қоры бөлген гуманитарлық көмекті медициналық ұйымдарға жеткізу бақылануда. Грузия мен Huawei компаниясының гуманитарлық көмегі тасымалдау үстінде. Сонымен қатар агенттіктің қызметкерлері денсаулық сақтау басқармаларының және медициналық мекемелердің қызметкерлері мен профилактикалық түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Агенттіктің антикорлар жобасының аясында Facebook әлеуметтік желісінде тікелей эфирде Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаттары Бақытжан Ертаев және Нұржан Әлтаевтың мемлекет және қоғам қайраткері саясаттанушы Айдос Сарымның қатысуымен сыбайлас жемқорлықпен күрестегі өзекті мәселелерге арналған онлайн сұхбаттар өтті. Сондай-ақ антикорнюс жобасының аясында агенттіктің жедел тергеу қызметінің нәтижелері мен Әл-Фараби және қайырымды қоғам тақырыбындағы жалпы республикалық адалдық сағаты акциясы туралы 1-ші департаменттің аға тергеушісі Қайсар Бажасынов пен парасаттылық департаментінің директоры Ғанижан Асауының қатысуымен онлайн брифинг ұйымдастырылды. Азаматтар мен онлайн режимдегі байланыстың тиімді құралына айналған агенттіктің аумақтық антикорлар жобасының аясында барлық аумақтық департаменттерде 92 сыртқы сарапшы спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен әлеуметтік желілерде 113 тікелей эфир өтті. Ол 71 мыңнан аса қаралым жинады. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 106 тікелей эфир өткізіліп, шамамен 78 мыңнан астам адам қамтылды. 8 түсіндіру видеоролигі жарияланды. Адал көмек жобасының жетекшісі, танымал адвокат Айман Омарова 30 шілдеде Алматы облысының тұрғындарымен тікелей эфир өткізіп, азаматтардың сұрақтарына жауап берді. Қазақстан Республикасының қылмыстық іс жүргізу кодексінің 200-ші бабы негізінде қылмыстық және басқа да құқық бұзушылықтар жасауға ықпал еткен мән-жайларды жою туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің ұсынысы Қостанай, Ақтөбе, Ақмола, Атырау, Түркістан облыстарында және Нұр-Сұлтан мен Шымкент қалаларында қарастырылды. Алматы облысында 2030 жылғы 27 желтоқсанда Air әуе компаниясының ұшағы құлаған жер телімдерін заңсыз берген Талғар ауданының лауазымды тұлғаларына қатысты ұсыным қаралып, ол Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық министрлігінің азаматтық авиация комитетіне жолданды. Солтүстік Қазақстан облысы әкімдігінің мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау және лицензиялау басқармасының басшысы Қалабаевқа қатысты сот үкімінің заңды күшіне енуіне байланысты облыс әкімінің орынбасары Антон Федяев отставкаға берді. Агенттік индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің жанындағы сапалы жол адалдық алаңы жобасы аясында республика аумағында жолдардың сапасына жүйелі түрде мониторинг жүргізеді. Аталған жоба аясында Қарағанды облысында мүдделі мемлекеттік орган және арнайы мониторинг топ өкілдерімен республикалық маңызы бар Қарағанды Аягөз Бұғаз және Баянауыл Үміткер Ботақара тасжолына мониторинг жүргізілді. Алматы облысында Лепсі Ақтоғай облыстық маңызы бар тасжолының сапасы тексерілді. Солтүстік Қазақстан облысында Булаева-Советская облыстық тасжолының сапасы тексеріліп, олқылықтар анықталды. Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарында қала көшелерінде жүргізіліп жатқан жөндеу құрылыс жұмыстарымен танысты. Анықталған кемшіліктер мердігерге жою үшін ұсынылды.
Осы аптада агенттіктің аумақты департаменттері 2020 жылдың бірінші жарты жылдығында атқарған жұмыстың қорытындысы туралы брифинг өткізді. Сондай-ақ аймақтық арнайы мониторинг топтары, ақпараттық ағартушылық штаб және адалдық алаңы жобалық кеңселерінің мүшелері есеп берді. Сонымен қатар Алматыда заңнамалық жаңашылдықтар жобасы бойынша тұжырымдаманы талқылау отырысы ұйымдастырылды. Іс-шараға агенттіктің қоғамдық кеңесінің төрағасы Игорь Рогов, шетелдік сарапшылар, қазақстандық ғалымдар мен қоғам қайраткерлері қатысты. Осы аптада Ақтөбе облысының Байғанин және Темір аудандарында сервистік әкімдіктер ашылды. Ал Ақмола облысының Біржан Сал атындағы ауданында әкім аппараты халыққа қызмет көрсетудің сервистік моделінің талаптарына сәйкес жұмыс істей бастады. Агенттіктің құқықтық тәртіпті сақтау және сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтарының жолын кесу бойынша жедел тергеу қызметін қарқынды жүргізуде. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет осы аптада бірқатар сыбайлас жемқорлық қылмыс фактілерін тіркеді. Атап айтқанда, Шығыс Қазақстан облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі қарулы күштерінің әскери бөлімдерді пәтерге орналастыру бас басқармасының Семей эксплуатациялық бөлімінің басшысы подполковник пен оның орынбасары капитанды әшкереледі. Олар 1,8 миллион теңге сомасында пара алды деп күдіктелуде. Алматы облысы бойынша департамент ҚТЖ жүк тасымалы акционерлік қоғамы Алтынкөл станциясының басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеу ісін бастады. Ол 1000 ақш доллары сомасында пара алғаны үшін күдікті. Шымкент қаласы бойынша департамент Шымкент қаласының ішкі мемлекеттік аудит департаментінің нөмір 2-ші сәйкестендіру бөлімі басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеуді бастады. Ол азаматтан оны мемлекеттік ревизор аудитор лауазымына тағайындағаны үшін 15 000 ақш доллары сомасындағы ақшалай қаражатты алғаны үшін күдікке ілінді. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша департамент облыстық көліктік бақылау инспекциясының бір бөлімі басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеуді бастады. Ол 500 000 теңге көлемінде пара алуда күдікті. Қостанай облысы бойынша департамент Руны қаласының Қашар кенті әкіміне қатысты сотқа дейінгі тергеу ісін бастады. Ол 1,4 миллион теңгеден астам бюджет қаражатын жымқырды деп күдіктелуде. Сондай-ақ осы аптада сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен аяқталған істер бойынша 7 тұлға бас бостандығынан айырылды. 5 тұлғаның бас бостандығына шектеу қойылды. 8-іне айыппұл салынып, айыппұлдың жалпы сомасы 59,3 миллион теңгені құрады. 7 басшы мен 1 судья сотталды. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және аумақты департаменттердің 27-30 шілде аралығында атқарған жұмысының апталық қорытындысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілердегі парақшаларында жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.